Ассаламу алейкум. Бүгін қыркүйектің 26-сы сейсенбі тікелей эфирде қорытынды жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Автожүргізушілерге жақсы жаңалыққа енді сақтандыру полистерін интернет арқылы сатып алу мүмкін болады. Жүйені автоматтандыру арқасында сақтандыру компаниялары төлемдерінің өтелетін мерзімі де қысқарады. Осылайша интернетке қол жетілімділікті арттырумен қатар желі арқылы қызмет түрлерін пайдалану мүмкіндіктері молаяды. Бүгін үкіметте алшалғай аудандарды жоғары жылдамдықты интернетпен қамтуды жеделдету мәселесі сөз болды. Әріптесім Жұрағат Баман жалғастырады. Бүгінде Қазақстанның барлық 122 қаласы мен шамамен 1200 ауылдық елді мекені жоғары жылдамдықты интернетпен қамтылған. Ал 2020 жылға қарай тағы 500 ауылға талшықты оптикалық байланыс желісі тартылып, 2 миллионнан астам адам сапалы интернетке қол жеткізеді. Нәтижесінде 2021 жылға дейін ұзындығы 24 000 шақырым желі жүргізіледі. Ал интернеттің жылдамдығы секундына 20 мегабитті құрамақ. Жоба аясында алғашқы 3 жылда 2000 мектеп пен 1200 денсаулық сақтау және жергілікті атқарушы органдар жоғары жылдамдықты интернетке қол жеткізеді. Цифрлық технология арқылы экономикалық өсімнің жаңа моделін құру үшін ең бірінші халықты сапалы интернетпен қамту маңызды. Мемлекет басшысы өз жолдауында айрықша тоқталған мәселенің бірі де коммуникацияның дамуы мен оптикалық талшықты инфрақұрылымға жаппай қол жетілімдікті қамтамасыз ету. Осыған сай, цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде заманауи инфрақұрылым құруды көздеген цифрлық жібек жолы бағытын іске асыру қарастырылып отыр. Ауылдарды интернетпен қамтамасыз ету кезінде әлеуметтік сала нысандарына басымдық беріледі. Мәселен, білім саласына тоқталсақ, қазіргі таңда интернет білім беру жүйесін дамытудың маңызды элементі екені анық. Мектептердің басым бөлігінде цифрлық оқыту ресурстары қол жетімді. Оның ішінде 80 мыңнан астам материал, яғни интерактивті және мультимедиалық сабақтар, видеолар бар. Сондай-ақ электронды күнделіктер енгізілген. Осының барлығы үшін жоғары жылдамдықты интернет керек. На сегодняшний день ситуация в целом неплохая. Бүгінде интернетпен қамту жағдайы қанағаттанарлық. Жалпы республика бойынша 6956 мектеп, немесе 98% желіге қосылған. Алайда секундына 4 мегабитті кең жолақты интернетке тек 34% қосылған. Соңғы 2 жылда аталған көрсеткіш 9%-ға ұлғайды. Сондықтан да осы жобаны іске асыру білім беру жүйесін дамыту үшін маңызды демеу болады. Денсаулық сақтау саласына келсек, елімізде 166 аудандық және ауылдық аурухана мен емхана бар. Олардың 85% желге қосылған. Ал 50-ден 800-ге дейін адам тұратын елді мекендерде медпункттердің интернет желісіне қосылуы 4% ғана құрайды. Подключенных объектов. Денсаулық сақтау жүйесіне желіге 3715 нысан қосылды. Қол жетімділік мәселесін шешу үшін байланыстың өзге түрін, мәселен, телефон операторларының қызметін қарастыру көзделген. Ұсынылған жоба аясында кең жолақты интернетке 1700 нысанды, яғни 50%-ын қосу жоспарда бар. Интернет демекші, үкіметте сақтандыру саласын автоматтандыру сөз болды. Енді кез келген сақтандыру операциясын компанияның кеңсесіне бармай-ақ желге кіріп рәсімдей алатын боласыз. Мысалы, автосақтандыруды телефоннан сатып ала аласыз. Сондай-ақ жол көлік апатынан кейін сақтандыру компаниясы беретін төлемді көп күтетініміз белгілі. Автоматтандыру арқылы өтем алу мерзімі де қысқарады, дейді Ұлттық банк төрағасы. Заң жобасы қабылданған жағдайда сақтандыру компаниясының интернет ресурстары арқылы офиске бармай, немесе агенттің қатысуынсыз сақтандыру шартын жасауға болады. Сондай-ақ сақтандыру төлемін алу үшін онлайн өтініш жасауға болады. Сақтандыру туралы заңға жаңа өзгерістер енгізу бастамасын министрлер кабинеті бірауыздан мақұлдады. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев жүйені цифрландыру ісін жеделдетіп, Ұлттық банк төрағасына жобаның тұжырымдамасын әзірлеуді тапсырды. Жұрағат Баман, Серік Қоңырбаев, қорытынды жаңалықтар. Сақтандыру дегеннен шығат, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру халықтың денсаулығын жақсарту үшін жасалып отыр. Соны түсінген жамбылдық жұмыс берушілер шілде айынан жергілікті сақтандыру қорына тиісті жарналарын төлеп келеді. Салаға тың өзгерістің керегін халықта жіті түсінген көпшілік ең алдымен қызмет сапасы артып бәсекелестік болатынын құптайды. Ал сарапшылар болса, дәрігерлер өз жұмыстарына тиянақты қарап, науқастар уақытылы көмек алады, дейді.
мемлекеттік және жеке медициналық мекемелердің арасында бәсекелес пайда болады. Халық өзі таңдай біледі, қай мекемеде медициналық көмек алатын. Сол ойымыздан шығатын болса, сол бәсекелестіктен сапа көтеріледі. Еліміздегі мемлекеттік қызметкерлердің 55%-дан астамы әйелдер. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда биыл 0,5%-ға өскен. Бұл туралы президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның отырысында айтылды. Статистикаға сүйенсек, былтыр Б корпусындағы басшылық қызметтегі әйелдердің үлесі 34,8% болған. Мамандар жыл сайын әкімшілік қызметке үміткер нәзік жандылардың саны артып келеді дейді. Сондай-ақ жиында семейдегі қиындыққа тап болған жандарға қолдау көрсететін отбасы орталығы қоғамдық қорының жұмысы да таныстырылды. Өзге де тақырыптар. Азықтық және майлы дақылдардың жинап алынған жалпы көлемі 20,368,000 тоннадан асты. Ауыл шаруашылығы министрлігінің дерегі осындай. Бұл 14,729,000 гектар алқап, орташа өнімділік 13,8 центнер. Жекелген аймақтағы ахуал бойынша Ердәулет Байдуллаевтың бейне материалы. Ел қамбасының 1/3-ін астыққа толтыратын солтүстік Қазақстан облысында орақ науқаны қыза түсті. Өйткені қазір өңірде ауа-рай жиын-терім жұмыстарын жүргізуге қолайлы болып тұр. Бүгінде жалпы егістік алқабының 94%-дан астамы орылды. Бұйыртса, шаруалар дала жұмыстарын апта соңына дейін толық аяқтауды жоспарлап отыр. Осылайша, олар 6 миллион тоннаға жуық өнім жинамақ ниетте. Қамбаларға 5 миллион 200 мың тонна астық қабылданды. Түсімі 17,8 центнерден әр гектарына құйылып жатыр. Бүгін мінекей бүкіл астық қабылдау пункттерінің бәрі түгелімен жұмыс істеп жатыр. Қостанай облысында да егін орағы аяқталуға жақын. Соңғы мәліметке сүйенсек, өңірде астық алқабының 98% жиналған. Алынған өнім көлемі 5 миллион 100 мың тоннаға жуықтайды. Батыс Қазақстанда болса астық ору науқаны аяқталды. Орташа өнімділік гектарына 14,7 центнер. Жалпы жиналған дәннің көлемі өткен жылдағыдан 50 мыңға артып, 360 мың тоннаны құрапты. Бұл көп жыл қуаңшылықтан көз ашпай келген оралдық диқандар үшін рекордтық көрсеткіш. Қазір агроқұрылымдар майлы дақылдарды жинап алуға кіріскен. 65 мың гектар майлы дақылдар егілген болатын, оның 42,8 мың гектары күнбағыс болса, қалған 22,2 мың гектары мақсары. Бүгінгі таңда жалпы майлы дақылдардың 30%-ға жуығы жиналып, ары қарай бұл жұмыстар жалғастырылуда. Қызылорда өңірінде 181 мың гектар жерге күріш егілген. Бүгінде оның 75%-ы бастырылыпты. Орташа өнімділік 48,6 центнер. Сыр маржанның жалпы жинап алынған көлемі әзірше 283 мың тонна. Биыл біз күрішті 10 күнге кештеу жинауды бастадық. Оған себеп мынау тұн салқын болып, сонымен бірге вегетация созылып, 10 күнге созылу фактілері орын алып отыр. Күріш орағы 15 қазанда аяқталады деп отырмыз және алтындан мерекемізді жалпы қорытындылауды егін шаруашылығын біздің қазанның 27-28-де өткіземіз, біз жоспарлаудамыз. Жауапты мамандардың айтуынша, ол үшін өңірде техника мен жанармай қоры жеткілікті. Бастысы науқанды жаңбырлы маусымға жеткізбей аяқтау. Ердәулет Байдуллаев, қорытынды жаңалықтар, аймақтағы тілшілердің көмегімен. Сонымен ауыл шаруашылығы министрлігі келтірген ресми мәліметке сай, елімізде 20 369 тонна бидай бастырылған. Барлық облыстардың ауыл шаруашылығы басқармаларының мәліметімен сараптай келе, дәнді дақыл алқаптарының 96,3% жиналғаны белгілі болды. Орташа өнімділік гектарынан 13,8 центнерден. Ал Қарағанды облысында биыл бірінші рет майлы дақылы мақсар егіліп, диқандар мол өнім жинатты. Нұра ауданындағы шаруа қожалығы биыл жаздың жаңбырсыз болғанына қарамастан ноқат, бұршақтан жақсы өнім алатын болды. Бұл жаңа технологияның жемісі, дейді шаруашылық жетекшісі Георгий Прокоп. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы жалғастырады. Шахтер шаруа қожалығы биыл сынақ ретінде өңірде алғашқы болып мақсар еккен. Мамандардың айтуынша, майлы дақылдың бұл түрі аса көп күтімді қажет етпейді екен. Құрғақшылыққа төзімді.
Семья, наверное, в пределах 150 тонн соберем. Сумы өте жақсы. Әр гектарынан 25-30 центнерден өнім алып жатырмыз. Биыл тек 300 гектар ектік. Одан шамамен 150 тоннаға жуық тұқым жинаймыз ба деп отырмыз. Осылайша келесі жылы мақсарының көлемін 5000 гектарға дейін жеткізу жоспарда. Георгий Прокоп биылғы науқанда мақсардан бөлек майлы зығыр, ноқат, бұршақ өсірген. Барлығы да мол өнім беріпті. Сондай-ақ 8000 тоннаға жуық картоп жинап, 25000 тонна бидайды қамбаға құйған. Қазір олар тек элиталық тұқым себетін облыстағы ең ірі шаруашылыққа айналды. Жаздың өте ыстық жаңбырсыз болғанына қарамастан биыл жаңа технологияның көмегімен мол өнім жинадық. Әмбебап техникамыз бір мезгілде жерді жыртып, тыңайтқыш сеуіп тұқым себеді. Яғни жерді қайта-қайта қопсытпаймыз, соның арқасында жердің құнарын ылғалды сақтап қаламыз. Шаруашылық дәнді дақылдың негізгі бөлігін экспортқа шығарады. Қытай мен Түркиядан сұраныс көп дейді олар. Ең бастысы одан түскен қыруар қаржыны қалтаға баспай, туған жердің гүлденуіне жұмсап жатыр. Жуырда ғана ауылда спорт кешені ашылған. Енді келесі жылы мұнда мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жаңа мектептің құрылысы басталмақ. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Осы орайда мынадай мәлімет келтіре кетейін. Отандық мамандардың айтуынша, биыл майлы дақылдардан шамамен 411 миллион доллар түсет деп болжап отыр. Бұл ауыл шаруашылығы өндірісінің жалпы өнімінің 4%. Соңғы 10 жылда бұл саланы дамыту 4 есеге ұлғайған және әлде өсуде. Тақырып жалғастырайық. Ауыл шаруашылығы министрлігінде елдегі агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың 8 жол картасы таныстырылды. Олар 2021 жылға дейін мемлекеттік бағдарламаны іске асыру үшін әзірленген. Ол карталарда тұқым шаруашылығы, агрохимия, азық-түлік өндіру сынды маңызды бағыттар қаралған және тауар өндірушілердің бірқатар мәселесін шешу жөнінде құнды кеңестер бар. Техникалық қайта жарақтандыру да ескерілген. Отандық өндірушілер үшін жеңілдікпен несие беру мәселесі де келтірілді. Енді министрліктің мамандары өңірлердегі тауар өндірушілермен жол карталарын талқыламақ. Одан соң құжат үкіметтің қарауына жіберіледі. Қазір қараған жаңа бағдарлама бойынша қазір осындай карталарды осылай іске қосып жатырмыз. 8 осындай карта. Ол айту керек, бірінші карта қараған ол енді ауыл шаруашылық осындай іске қосуға. Бірінші, екінші тыңайтқыш, үшінші тұқым. Енді айтсақ, енді жер мәселесі қалай болып жатыр. Бүгінгі міне көп жер дұрыс пайдаланбайды. Қалай оны іске қосамыз, қандай нәтиже жетеміз. Енді қалай осы бізде қазір көп өзгеріс болып жатыр ауыл шаруашылықта. Соған қандай үкімет көмек көрсетеді. Өткен 2 жылда 19200 пәтер арзан бағамен берілсе, биыл мұндай пәтерлердің саны 15000-нан асады. Аймақтарда 1 шаршы метрі 140000-нан, ал Астана, Алматы, Атырау мен Ақтауда 180000 теңгеден аспайды, дейді инвестициялар және даму министрінің орынбасары Роман Скляр. Бүгін Нұр Отан партиясының мәжілістегі фракциясы жанынан құрылған комиссияның отырысында жаз бойы өңірлерді аралап келген депутаттар халықтың сумен, жылумен қамтылуы, арзан баспанаға қол жеткізу секілді мәселелерін жеткізді. Елімізде баспана құрылысы қарқынды болғанымен сұраныс саны кемімеуде. Қазір елімізде баспанаға кезекте тұрғандардың саны 2,5 миллионнан асады. 2017 жылдың жартыжылдығында қазақстандықтар 155 миллиард теңге ипотека алса, оның 117 миллиарды тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы берілген. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің директоры банктің 17 миллиард теңге табыс тапқанын айтты. Осы ретте заңды сауал туындайды. Әлеуметтік аз қамтылған азаматтарға банктің пайыздық мөлшері төмендей ме? Себебі қазір баспана тізімінде 2,5 миллион адам кезекте тұр. Біз бұл мәселені акционермен ақылдасып қарайтын шығармыз. Қазір банк нұрлы жер бойынша кредиттеуді бастады. Ол үшін 22 миллиард теңге бөлінді. Ол жерде пайыздың мөлшері 5-тен аспайды. Күннің күрт суытуына байланысты бас шаһардың әлеуметтік нысандарына жылу беріле бастады деп хабарлады Астана қаласының әкімдігі. Әзірге жылуға оқу орындары мен денсаулық сақтау нысандары қосылды. Тұрғын үйлерді де кез келген уақытта қосуға болады. Ол үшін пәтер иелері кооперативтерінің өтініші мен үйдің дайындығын растайтын құжат керек. Шаһардың энергокөздері мен инженерлік желілері қысқа дайын, дейді. Биыл бас қалада жылу маусымы 27 қыркүйекте басталады. Сондай ақ әкімдік әлеуметтік топ мүгедектер мен зейнеткерлерге қараласпақ. Көмірді сатып алуға әлеуметтік көмек
зейнеткерлерге, кәрілік жасына байланысты зейнеткерлікке шыққан зейнеткерлерге және мүгедектерлерге ғана беріледі. Егер отбасының жан басына шаққандағы табысы, жаңағы бір айлық табысы бір адамға 82548 теңгеден төмен болған жағдайда көмірді сатуға, алуға әлеуметтік көмек көрсетіледі. Әлеуметтік көмектің мөлшері бүгінгі таңда 18152 теңгені құрайды. Биыл жарты жылда Қазақстан мен Ресей арасындағы тауар айналымы 7,4 миллиард ақш долларға жуықтаған. Алыс-берісі жыл сайын артып келеді, оны барынша ұлғайтуға мүмкіндік зор. Осындай іскерлік қарым-қатынас көкжиегін кеңейту мәселелері бүгін Новосібір облысында өткен Қазақстан-Ресей бизнес форумында талқыланды. Жетістіктер бар, бірақ екі елдің кәсіпкерлерін алаңдатқан жайттар да кездеседі. Тақырыпты әріптесім Ақмарал Есімханова тарқатады. Бүгінгі бизнес-форумға қазақстандық 25 компания қатысып отыр. Олар өздерінің сапалы өнімдерін Сібір нарығына шығаруға ниетті. Жалпы Сібір өңірі қазақстандық компаниялар үшін аса тиімді аймақ. Біріншіден логистикалық кедергілер жоқ, екіншіден қазақстандық компаниялар тұтынушыларына сервистік және қаржылық көмек көрсетуге бар. Жалпы қазіргі таңда екі елге ортақ 200-ден астам бірлескен компания табысты еңбек етуде. Отандық өндірушілердің негізгі артықшылығы арақашықтық. Шекаралас аймақ, жақын жер. Сібір аймағы тауарды Ресейдің Еуропа бөлімінен тасымалдағанша, Қазақстаннан әкелгені әлдеқайда арзан әрі тез. Форумда қазақстандық екі көлік компаниясы өнімдерін ұсынды. Бірі жылына 1200-ге жуық автобус шығаратын Семейдегі зауыт, екіншісі Қостанай облысының кәсіпорны. Қос тарап әріптестіктің тиімді тұстарын талқылады. Преимущество, собственно, естественно, в качестве сборки. Көліктерді жинау сапасы жоғары. Басты артықшылығы осы әрине. Ресейде техника шығаратын кәсіпорындар жеткілікті. Дегенмен біз Новосібір өңіріне ең жақын әріптеспіз. Логистикалық мәселелер туындамайды. Тауардың бағасы да қол жетімді. Суық климат қана Сібір, Дальний Востокқа осы автобус жақсы жүреді. Енді былай қарасақ кезінде көп автобус шыққан жоқ. Осына біздің Семейдің автобусы ең сапасы жоғары деп ойлаймыз. Енді біз бағасы мен сапасы бір, соны біз ойлаймыз осы Ресейге сатамыз деп. Қазір Сібір жеріне қоғамдық көлік жүйесін ретке келтіру жұмыстары атқарылуда. Бұл Ресей үкіметінің тапсырмасы. Біздің көлік өндірушілер үшін тамаша мүмкіндік. Ең бастысы Қазақстанда жасалған техниканың сапасы ресейлік өнімнен кем емес. Үкіметтік тапсырманы орындау мақсатында өңірде қоғамдық көліктің сапалы жүйесін қалыптастыру мәселесі шешімін табуда. Бүгін сапасы жоғары көлік шығаратын кәсіпорын өкілдерімен кездестік. Өнім біздің нарықта бәсекеге қабілетті. Әріптестікті нығайтуға мүмкіндік бар. Қазақстан мен Ресей арасында сауда айналымында айтарлықтай өсім бар. Осы жылдың 6 ай ішінде экономикалық көрсеткіштер 34%-ға артқан, экспорт 37%-ға, ал импорт операциялары 33%-ға ұлғайды. Сауда айналымы 7,4 миллиард ақш долларына жуықтады. Бүгінгі таңда Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақтың мүшесі ретінде бар мүмкіндікті дұрыс пайдаланып отыр. Экономикалық көрсеткіштерде өсімді көрсетті. Солай бола тұра түйткілді мәселелер бар. Қосымша құн салығының қайтарылуы, яғни ол дәл сұрақ қазір қарастырылып жатыр. Ол жердегі негізгі қиындық жаңа қосымша құн салығын дәлелдейтін анықтаманың алу мерзімі. Сондықтан бұл мәселе қазір қарастырылып жатыр, ол негізінен мерзімге байланысты. Қазақстан Сібір аймағы үшін Қытайдан кейінгі екінші импорттаушы мемлекет. Бұл тұрғыда еліміздің үлесі 15%-дан асады. Бүгінде елімізден Ресейге құрылыс материалдары, азық-түлік өнімдерінен бастап, мамандандырылған техникада тасымалданады. Ақмарал Есімханова және Алексей Мельницкий, қорытынды жаңалықтар, Новосібір облысы, Ресей. Теңге бағамы құбылған сайын айырбас бекеттеріне жүгірудің керегі жоқ. Одан пайда табам деп керісінше ұтылып қалуыңыз мүмкін. Ұлттық банк төрағасы бүгін халыққа осындай кеңес берді. Данияр Ақышевтің айтуынша қазіргі жағдай бір қалыпты. Сыртқы факторларға қарасаңыз, соңғы уақытта шикізат бағасы өсіп келеді. Бұл елге түсетін валюталық табысты еселейді. Сауда серіктес елдерінің де ахуалы тұрақты, сондықтан алаңдауға негіз жоқ деп түйді Данияр Ақышев. Қазір елдің макроэкономикалық жағдайы жақсы. Инфляция деңгейін есептей келе. Біз теңге бағамы әлі де нығая түседі деген болжам жасап отырмыз. Сондықтан қазір валютаны сатып алып жатқан адамдар ұтылып қалуы әбден мүмкін. Осы нарықтан пайда көргісі келіп жүрген азаматтар мен кәсіп орындарға тағы да қайталап айтарым. Теңге бағамы құбылғанда айырбас орындарына жүгірудің қажеті жоқ.
Олы Жібек жолы жобасын жаңғырту, оның бойындағы елдердің экономикасын дамытумен қатар, олардың сот өркениетіне де әсерін тигізбек. Яғни осы стратегияны сәтті жүзеге асыру үшін заңдылық тұрғысынан қам жасау қажет. Сонда экономика, сауда, өндіріс және басқа саладағы әріптестікке жол ашылады. Қытай халықтық жоғарғы соты Ұлы Жібек жолындағы елдермен сот саласындағы ынтымақтастықты арттыру үшін халықаралық форум өткізді. Оған Қазақстан жоғарғы сотының төрағасы Қайрат Мәмеде қатысты. Гансу провинциясындағы Дуньхуан қаласы Ұлы Жібек жолы бойындағы маңызды өткелдің бір саналы. Сондықтан Қытай экономикалық белдеудегі байланысты бекемдей түсетін түрлі шараны осы шаһарда жиі өткізеді. Сот саласындағы ынтымақтастықты арттыруды көздейтін халықаралық форумға 20 елдің делегациясы қатысты. Қазақстан атынан жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мәми бастаған делегат келді. Тараптардың мақсаты Жібек жолы стратегиясын жүзеге асыруға құқықтық негізде қолдау жасау. Мына сот саласындағы басты принциптердің бірі заңның үстемдігін қамтамасыз етудің халықаралық шараларын белгілеу болып табылады. Міне бүгінгі форумдағы басты тақырып осы болып жатыр. Заң үстемдігі кез келген өркениетті мемлекеттің негізі саналады. Ал заңдылық саласындағы халықаралық стандартты қолдау экономикалық байланысқа жол ашпақ. Бұл әріптестік қарым-қатынасты дамытып, мемлекет аралық мәселелерді шешуде түсіністікті арттырмақ. Форумда бірінші болып сөз алған жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мәми елімізде атқарылып жатқан реформамен таныстырды. Нәтиже жаман емес. Әлемде Қазақстан сот жүйесінің дамуы және сот актілерінің орындалуы бойынша 2 жыл қатарынан 9-шы орыннан түспей келеді. Бүгін Қайрат Мәми Мырзаның баяндамасын тыңдап отырып, Қазақстандағы сот жүйесіндегі реформалармен таныстым. Ақпараттық технология және электронды сот жүйесінің енгізілуі көптеген елдерге үлгі болуға лайық. Жалпы мұндай жиындар өзара озық тәжірибелермен бөлісуге мүмкіндік береді. Форумға қатысушылар бұл шараның тәжірибелік маңызы зор екенін айтты. Мәселен, Қазақстан тарабы осыған дейін Қытайдың тәжірибесі бойынша жоғарғы соттың жанынан ситуациялық орталық құрған болатын. Бүгінде бұл жаңалық жергілікті соттардың жұмысын жеті қадағалауға мүмкіндік береді. Бүгінгі күнде біздің республикамызда, мысалы, мына азаматтық істер бойынша ақталаптардың 93% электронды түрде берілетіндігі, біздің жоғары соттың жанынан соттардың жұмысын бақылап отыратын ситуациялық орталықтың ашылуы, осының барлығы мынау басқа мемлекеттердің қызығушылығын тудырып жатыр. Бұл Ұлы Жібек жолы жобасын жаңғыртуға мүдделі елдердің бас билері бас қосқан бірінші кездесу. Стратегия аясындағы экономикалық байланысты ынталандыру мен барлық елге айқын заңдар құру үшін тараптар алдағы уақытта тағы кездесе. Нұрбек Бекен, Жаңсуй, Қытайдан. Тараздықтар автокөліктеріне құятын жанармай таппай сабылып жүр. Нақтырақ айтсақ, АИ-92 маркалы бензин бірлі жарым бекеттерде ғана сатылуда. Жүргізушілер ұзын сонар кезекке тұруға мәжбүр, ал жанармай құю бекеттерінің көбі сұйық отынды тек талонмен жіберуде. 95 құйышын оны қалтадан ұрады, 92 мен жүрген, әр жерді заправкаларды аралып, әр заправкаларды барсақ талонмен дейді, талонды қайықтан аламыз. Сол қарапайым халық бензинсіз отыр Таразда. Өзге де тақырыптар. Мобильдік халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмысы тиімсіз. Бүгін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері осылай деді. Елімізде 1000-нан аса ауылға мобильдік орталықтардың еншісіндегі 69 автокөлік берілген, бірақ олар қызметін толық атқарып отырған жоқ. Бұл орталықтарда жеке куәлік пен жүргізуші құжаты берілмейді. Жыл басынан 300-дей азамат мемлекеттік қызмет сапасына көңілі толмай арызданып, 138 тексеру жүргізілген. С апреля 2016 года в отношении сотрудников госкорпорации. Өткен жылдың сәуірінен бастап, азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының қызметкерлеріне қатысты 21 қылмыстық әрекет әшкереленді. 10 адам сотталды. Олар мемлекеттік сатып алу және қызмет көрсету кезіндегі заң бұзушылықтар үшін жазаланып отыр. Баспана нүкте кейзет жылжымайтын мүлік электронды порталы іске қосылды. Бұл тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің жаңа қосымшасы. Енді банк салымшылары үйден жұмыстан шықпай-ақ баспана алуға өтініш қалдырудан бастап, барлық қадамдарды онлайн жүзеге асыра алады. Жаңа жобаның өзге де тиімді тұстары жайлы тілші баяндайды. Жаңа порталда мемлекеттік бағдарламалар аясындағы барлық тұрғын үй нысандары туралы ақпараттар, өтініш беру, пәтер таңдау, салымшының төлем қабілетін бағалау қызметтері топтастырылған. Ең бастысы тұрғын үйге қол жеткізу барысын салымшылар ашық бақылай алады. Порталға кіру үшін баспана сөзін кирилл қарпымен, ал кезет дегенді латын қарпымен теру қажет.
салым шығадан қайлы, ол кезекте тұрудың, бөлімшеге келудің қажеті жоқ, онлайн арқылы, интернет арқылы үйінен қадағалап отыралады, пәтерін таңдай алады, қай қабатта орналасады, бәрлігін өзіне ыңғайлы түрде онлайн жүйесінде көре алады. Жобаның бірінші кезеңі Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасына арналған. Екінші кезеңде порталға даму қоры арқылы субсидияланатын жеке құрылыс компанияларының тұрғын үйлер енгізіледі. 2018 жылдың соңына қарай кезгілген жеке құрылыс компанияларының сандары салымшылар назарына ұсынылады. Орталықтандырылған қызмет түрінің іске қосылғанына банк салымшылары да қуанышты. Балаларға айту көмегі жақсы тиеді деп сеніммен кірдім, сенімім мақталды. Мен осы 13 жылдың ішінде 13 кредит алыппын. 3 үй салдық, 5 квартира алдық. Енді міне немерелеріме салып жатырмын, қолайлы жағдай туындап жатыр, қуаныштымын. Бүгінде тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі салымдар саны 1 миллионға жуық. Жыл соңына қарай мемлекеттік бағдарламалар бойынша 12 мыңға жуық пәтер пайдалануға берілмек. Гүлжан Көленқызы, Эдуард Кон, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Латын әліпбиіне көшу тіліміздің дамуы үшін жасалған оң қадам дейді солтүстік қазақстандық Күлбақша Мұсабаева. Заң ғалымдарының кандидаты тарихи реформа әсіресе өзге ұлттармен тілдесуді жеңілдетіп, әлемдік үрдіске жақындауға жол ашады дейді. Бұған қоса түркітілдес халықтардың рухани байлығын зерттеуге сеп болмақ. Біздің нағыз ғылым мен нағыз білім осы қазақ зиялыларының кезінде қалыптасқан. Сол 29-шы жылдан бастап 40-шы жылдар деген бізде латын әліпбиі болды ғой. Сол деректерді біз қанша жылмен жоғалтып алдық. Соларға қайтадан көзімізді аударып, соларды зерттеп, соларды тірілтеміз. Соңда біздің нағыз рухани жаңғыру, рухани байлығымыз деп ойлаймын. Экспо 2017 көрмесінің құрметті қонақтары қалдырған жазбалар кітабы жарияланды. Бұл әлем қауымдастығының Қазақстан мен оның экономикасына шынай қызығушылығын көрсететін бірегей тарихи құжат. Мұнда Түркия президенті Эрдоған, Татарстан президенті Минниханов, Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары Жихан Сұлтанұғлы, Үндістан қарулы күштерінің генералы, Еуразиялық экономикалық комиссияның төрағасы және АҚШ энергетика министрінің орынбасары сияқты басқа да беделді әрі танымал тұлғалар өз түліктерімен алған әсерлер туралы жазбаларын қалдырыпты. Головкин мен Альварестің жекпе-жектен түрген табысы жария етілді деп хабарлайды Daily Mail таблойды. Басылымның мәліметінше Головкиннің табысы 25 миллион, ал Канелла 35 миллион АҚШ долларын табыс тапқан. Бұл қос боксшының кәсіби мансабындағы ең көп гонорар, алайда бұл соммаға билет сатылымы мен ақылы трансляциялардан түскен қаражат кірген кірмегені белгісіз. Ал кеше Golden Boy Promotions президенті Эрик Гомес, жерлесіміз Геннадий Головкин мен мексикалық Сауль Альварестің қарымта жекпе-жегі туралы келіссөздер басталғанын айтқан. Жекпе-жек наурыз не мамыр айында өтуі мүмкін. Естеріңізге сала кетейін, жерлесіміз WBA Super, WBC, IBF және IBO нұсқалары бойынша әлем чемпионы Геннадий Головкин 17 қыркүйекте мексикалық боксшы Сауль Канело Альвареспен жекпе-жек өткізіп, тең түскен еді. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағымында хабармен бірге болайық ағайын.